Алматының Бостандық ауданында биыл 3 дәрігерлік амбулатория ашылады. Ал өткен жылы 2 іске қосылған. Сондай-ақ аудандағы 3 бірдей емханаға қосымша ғимараттар салынады. Нақтырақ айтсақ, балалар шұғыл медициналық жәрдем орталығына қабылдау бөлімі іске қосылады. Оған қоса қалалық жұқпалы аурулар емханасына 70 және онко орталыққа 250 қосымша орын салынбақ. В настоящее время аудан барлық жағынан дамуы үшін 3 жылға жоспар қабылданады. Онда күрмеу қиын мәселелердің барлығын кіргіземіз. Кейін халықпен бірлесіп, қайсысын бірінші шешетімізді қарастырамыз. Аудандағы сұрақтар рет-ретмен шешімін табады. Халық көбірек ойын алаңдарын салуды, аулаларды жарықтандырып, абаттандыруды сұрап жатыр. Аудандағы өзекті мәселе аулаларды ретке келтіру. 2020 жылы 120 үй ауылды жөндеуден өтеді. Одан бөлек тағы 100 аула қайта қалпына келтіру мақсатында құжаттар әзірленуде.